Номері үшінші дәріс тақырыбы. Электронды есептеуіш машинада ақпараттың көрсетілуі. Электрондық есептеуіш машинаның арифметикалық негіздері. Жоспары машиналық код. Екінші бекітілген екілік сандар арифметикасы. Үшінші жылжымалы үтірлі екілік сандар арифметикасы. Төртінші екілік ондық кодалардағы сандарға операциялар орындау. Машиналық код. Заманауи EM'de ондаған және жүздеген машиналық операциялар кіретін дамыған командалар жүйесі бар. Бірақ та кез келген операцияны орындау қарапайым микрооперацияны қосу және жылжыту түріндегіні қолдануға негізделген. Бұл ақпаратты өңдеуге байланысты кез келген операцияны орындау үшін бірыңғай арифметика логикалық құрылғының болуына рұқсат етеді. Екілік сандар тура код, кері код және толықтауыш код болып бөлінеді. Екілік санның тура коды үлкен сандық разряд алдындағы таңба коды 0 немесе 1 және осы санның абсолютті мәнінен құрылады. Нүктелік вертикалды линия таңбалы разряд пен мәнді разрядты бөлетін шартты шекара болады. Екілік санның кері коды келесі ережемен құрылады. Оң санның кері коды оның тура кодымен сәйкес келеді. Теріс санның кері коды санның таңба разрядында 1, ал санның мәнді разряды инверсиясына ауыстырылады. Яғни 0 1 мен, ал 1 0 мен ауысады. Кері кодтың өте маңызды қасиеттері. С оң сан мен оның теріс мәнінің қосындысы кері кодта санның таңба және мәнді разрядында 1 тұратын машиналық бірлік дегенді білдіреді. 0 кері кодта екі түрлі мәнді береді. Ол оң сан 0 және де теріс 1 сан болуы мүмкін. 0-дің теріс саны 0-дің теріс мәні машиналық бірлікке сәйкес келеді. 0-дің теріс көрсетілуі заманауи EM барлық сандар кері емес, ал толықтауыш кодта көрсетуіне әкелді. Оң санның толықтауыш коды оның тура кодымен сәйкес келеді. Теріс санның толықтауыш коды санның кері коды мен кіші разрядтың бірлігімен қосылу нәтижесін көрсетеді. Толықтауыш кодтың негізгі қасиеттері: С оң санның толықтауыш коды мен оның теріс мәнінің қосындысы толықтауыш кодтың машиналық бірлігін береді. Яғни оң саны санның таңба разрядында. Толықтауыш код деп аталуының себебі теріс санның көрсетілуі санның тура кодының машиналық бірлікке дейінгі толықтырылуын білдіреді. Екілік санның жаңартылған кері және толықтауыш коды таңба разрядының мәні екі еселіндірумен кері және толықтауыш кодтан айырмашылығы болады. Плюс белгісі бұл кодта 2 0 таңбалы разряды мен минус белгісі 2 бірлік разрядымен кодталады. Жаңартылған кодты енгізу мақсаты нәтиже мәні машинаның мүмкін болатын ең үлкен нәтижеге бөлінген тор разрядынан асқан кезде қате нәтижені алу жағдайын бекіту және айқындау болады. Бұл жағдайда мәнді разрядтан тасымалдау кіші таңба разряды мәнін өзгертуі мүмкін. Таңба разрядының 0-1 мәні разрядты тордың оң толыққаны, ал 10 теріс толыққандық қазіргі кезде практика жүзінде EM-нің барлық моделінде разрядты тордың толыққанын бекіту үшін екі еселенген разряд ролін таңба разрядына баратын және одан шығатын тасымалдау атқарады. Бекітілген екілік сандар арифметикасы. Қосу. Алу. Алу операциясы қосу операциясына санды кері немесе толықтауыш кодқа түрлендіру арқылы келтіріледі. Қосуды орындау барысында келесі ережелерді орындау қажет. Бірінші, қосылғыштардың разряд саны бірдей болу керек. Тор разрядын теңестіру үшін 0 санның бүтін бөлігінің сол жағына бөлшек бөлімінің оң жағына жазуға болады. Таңба разряды санның мәні сияқты қосу кезінде қолданылады. Қажетті кодтарды өзгерту
сан таңбасын өзгертумен жүргізіледі. Жазылып қойылған нөлдер өз мәндерін түрлендіру кезінде жалпы ереже бойынша өзгереді. Жоғарғы таңба разрядынан тасмалдау кезінде 1 пайда болса, кері кодты қолдану кезінде бұл 1 төменгі сандық разрядпен қосылады. Толықтауыш кодты қолданғанда тасмалдау бірлігі жойылады. Нәтиже таңбасы автоматты түрде құрылады. Бастапқы қосылыстар қандай кодта болса, нәтиже де сондай кодта болады. Жылжымалы өтірлі екілік сандар арифметикасы. Заманауи ем жылжымалы өтірлі сандар тура кодта және қалыпты түрде мантисса және ретті бар машинаның жадында сақталады. Ретті және мантисса бөлек орындалады. Қосу алу келесі тізбекте орындалады. Берілген сандардың реті олардың айырмасы жолымен салыстырылады. Дельта P тең болады P бірінші минус P екінші. Осы операцияның орындалуында берілген қосылыстардың реті бірдей ме екені анықталады. Егер реттің айырмасы 0-ге тең болса, онда бір атты мантисса разряды бірдей екілік реті болады. Қарсы жағдайда ретті теңестіру жүргізілуі тиіс. Ретті теңестіру үшін кіші ретті сан реттің айырмасы дельта P 10-ға жылжиды. Кіші ығыстырылатын разрядтар жоғалады. Санның мантиссасының реті теңестірілгеннен кейін операция талабы бойынша қосуға, алуға болады. Алу екінші санның теріс мәнімен қосу операциясымен алмастырылады. Қосылғыштарға әрекет кері немесе толықтауыш кодта жалпы ереже бойынша жүреді. Қорытынды реті үлкен ретке тең болады. Егер нәтиже мантиссасы қалыпты болмаса, онда рет мәнін келтіру және өзгерту жүреді. Екілік ондық кодалардағы сандарға операциялар орындау. Үлкен массивті экономикалық ақпараттарды өңдеуде санды ондық жүйеден екілік жүйеге ауыстыру және керісінше біраз машина уақытын алады. Емнің кейбір түрлері ондық санды олардың екілік ондық түрінде өңдейтін құрылғылары не қосылатын блоктары болады. Операцияларды орындау толықтауыш кодтар түрінде берілген санның кейбір цифрларын алгебралық қосуға әкеледі. Кең таралған сандарды қосудың алгоритмі. Санның кіші цифрын тетрад қосудан басталады және кіші разрядтан үлкен разрядқа тасымалдауды ескерумен жүргізіледі. Қосынды таңбасы үлкен қосылғыштың таңбасымен арнайы логикалық сызба бойынша құрылады. Екілік ондық цифрларды қосу барысында ондық түрдегі сандарды қосудағы сияқты тасымалдау болу үшін ондық түзету дебалатын жүргізу керек. Ол үшін бірінші санның әр тетрадысіне 6 цифры қосылады. Бұл 16-лық цифрларын кодтайтын 6 қолданбайтын комбинацияларды алып тастайды. Қосу операциясынан кейін қосындыға түзету болады. Тасымалдау болмаған қосынды тетрадынан алдында қосылған 6 алынады. Ол үшін екінші түзету жүргізіледі. Алу операциясы минус 6 қосу операциясымен алмастырылады. Тасымалдау болмаған тетрадке толықтауыш кодтағы 10-10 қосылады. Тетрадтан тасымалдау екінші түзетуде есептелмейді. Алу операциясы жалпы қосу ережесіне 1-4 пункт сәйкес келеді. Үлкен модульді санның тетрадына басқа санның толықтауыш коды қосылады. Бірінші түзету орындалмайды, себебі тетрад толықтауышында автомат түрде есептелінеді. Нәтиже таңбасы үлкен модульді санның таңбасымен анықталады. Дәрісімізді қорытындылай келе, бұл дәрісте емде ақпараттың көрсетілуі, яғни екілік сандар кодтары туралы айтылды. Сондай-ақ емде қолданылатын екілік сандарға орындалатын арифметикалық операциялар туралы баяндалды. Дәрістің соңында бекіту сұрақтары келтірілген, осымен дәрісіміз аяқталды.